Осы саған таңым бар. Күні бойы үйде отыруға мүмкіндік барды. Несіне мектепке барасың? Сен түсінбейсің, Плак. Әкемнің үй қамағы дегеннен шаршадым. Мен басқалар сияқты адамдармен кездесіп, дос тапқым келеді. Мектепке барғым келеді. Басым айналып кетті. Ал мен сені түсінбеймін. Мына сасық ірімшікті несіне ұнатасың? Осының кесірінен үстімнен үнемі ірімшіктің иісі шығып жүреді. Қаһарманға айналғың келсе, ірімшіктің жағымсыз иісіне шыдайсың, кішкентай досым. Леди Блок парақшасында Леди Баг туралы ең соңғы қызықты жаңалықтар жарияланады. Керемет қой, өзің қарашы, соңғы видеоға löпіл басқандар саны өте көп. Леди Багқа неге сонша сенесің? Қаладағы әлгі тас мүсіндер. Ол мұны да шешеді. Меніңше ол міндетін соншалықты керемет атқара алмайды. Құрбым, не деп кеттің? Тоқтай тұр. Мен бәрін де түсіндім. Қорқып жүрсің ғой, Қорықпа. Мен оны өз көзіммен көрдім. Леди Баг батырлардың батыры. Ол бәрімізді құтқарады. Өз басым оған сенемін. Қорықпа. Шынымен есіңде жоқ па? Бұлай қатты ашуланғаныңды бірінші рет көрдік. Тіпті менің көзімді құртқың келді. Мені кешіріңдерші. Құбыжықтар ешқашанда өзгермейді. Есікті қатты жабушы болма. Иә, неткен ауыр сөз. Ешқашан жеңілме, Айван. Акума сені күтеді. Адриан, тоқта, әкең білсе қатты ашуланады. Мені таба алмадым деп айта салыңызшы, өтінем. Айванға бұлай деуге қалай дәтің барады? Таш жүрек адам бұл сен. Сонда Сабринаның әкесінің қолын сындырған мен бе? Қаһармандар туралы қызықсыз видеоңды теледидардан көрсеткенге бола өзіңді жұлдыз санамай қой. Сені ме? Қарай көр, ашулана бастады. Қазір киімдері жыртылып алып құбыжыққа айналып кетеді. Сәлем, Хлоя. Адриан, келдің бе? Алақай. Қараңдар, Адриан келіпті. Өзім реттейм. Меніңше Миленаға ұнататыныңды айтуың керек. Не туралы айтып тұрғаныңды білмеймін. Оған қалай қарағаныңды көрдім. Жоқ, тек ашуланба, Айван. Айтпағым, үмітіңді үзбе. Бәлкім ол да сені ұнататын шығар, онымен сөйлесуің керек. Әдемі сөйлеу дегенді білмеймін. Ендеше басқа бір амалын тап. Суретін салып, хат жолда, немесе гүл жібер. Ән жазып берсемші. Міне табылған ақыл. Арнайы өзіне арналып жазылған әнге кез келген қыз қуанады. Айван, қолыңнан келетіне сенем. Жағымсыз сезім жоғалып кетті. Маған. Қара, саған ең жайлы орында алып қойдым. Тура, менің алдымнан. Рахмет, Хлоя. Сәлем, мен Адрианмын. Байқайым, Хлоямен дос екенсіңдер. Ей, бұларың не? Мұнда отыратын қыздарды сәл тәрбиелеу керек. Мені құрметтеп үйренсін. Бар болғаны осы. Солай деп ойлайсың ба? Мектебіміздің ережелерін әлі үйренбеген сияқтысың. Мен сияқты маманнан үйрен. Аля, супер қаһарманға айналып, зұлымдармен, құбыжықтармен күрескің келе ме? Айтшы. Әлбетте, өйткені мен ешкімнен қорықпаймын. Неге сұрадың? Жай ғой. Ей, не істеп жатырсың? Мен... Айтпай-ақ қой, үшеуің де жарадыңдар. Әсіресе сен. Жоқ, олай емес, керісінше орындық тазалағым келді. Шын ба? Мен... Сен Хлояның дос емессің бе? Неге бәрі сөйдейді?